Зейнетақы жинақтарының көлемі мен сақталуы қоғам арасында ең қызу талқыланатын тақырып. Оның үстіне Facebook, Telegram, WhatsApp, Instagram сияқты әлеуметтік желілерде халықтың сеніміне секем түсіретін нақтыланбаған жалған ақпарат өріп жүр. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорындағы қаражат талан-таражға кетті. Зейнетке шыққанда оны қолымызға қайтармайды деген хабарламалар тұрғындарымыздың арасында дүрбелең туғызатын анық. Теріс пиғылды адамдардың арбауына түсіп қалмас үшін бүгін зейнетақы жинақтарының сақталуына қандай кепілдік бар екенін түсініп көрейік. Оны әдеттегідей Зейнеткезет жобасының жүргізушісі Жанар Жолтаева айтып береді. Ал мен сіздермен ертеңгіден қоштасамын. Қайырлы кеш. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының мамандары бұл қауесеттерді талай рет жоққа шығарып, алаңдауға негіз жоқ екенін айтқан. Елімізде зейнетақы жинақтарының сақталуын қамтамасыз етуге арналған мемлекеттік кепілдік моделі жұмыс істейді. Оған сәйкес болашақ зейнеткерлерді қамсыздандыру жауапкершілігі мемлекет жұмыс беруші мен салымшы арасында оңтайлы үлестірілген. Тағы бір ескеретіні, зейнетақы жинақтары салымшының меншігі болып табылады және мұраға қалдырылады. Армағайын, бүгінгі күні қорда 10 триллион теңгеден астам қаржы жиналған. Бұл ай сайын табысының 10%-ын қорға үзбей аударып жүрген тұрғындарымыздың капиталы. Ақша азаматтарымыздың жеке меншігі болғандықтан мемлекет оның сақталуына кепілдік береді. Ол зейнетақымен қамсыздандыру туралы заңның 5-ші бабында анық жазылған. Яғни зейнетке шыққанда сіз қорға аударған қаражатыңыздан көп алмасаңыз, кем алмайсыз деген сөз. Қазақстандағы зейнетақымен қамсыздандыру туралы заңның 5-ші бабына сәйкес зейнетақы төлемдерін алу құқығы туындаған жағдайда мемлекет зейнетақы төлемдерін алушыны зейнетақы жүйесіне қатысқан барлық кезеңдегі инфляция деңгейін ескере отырып, алушының зейнетақы шотына төленген бірыңғай қордағы зейнетақы шотына төленген міндетті зейнетақы жарналарының және міндетті кәсіптік зейнетақы жарналарының нақты төленген мөлшерінде толықтай сақталуына кепілдік береді. Алдымен мемлекеттік кепілдік бойынша айырма төлем деген ұғымды анықтап алайық. Ол инфляцияны ескере отырып, шоттағы зейнетақы жинақтарының сомасымен сол шотқа нақты енгізілген міндетті және міндетті кәсіптік зейнетақы жарналары сомасын салыстыру арқылы анықталатын айырма сома. Ол мемлекеттік бюджет есебінен бір жолғы төлем ретінде жүзеге асырылады. Салымшылардың шотындағы қаражат оған жинақталған жарналардың сомасымен салыстырылады. Тексеріс кезінде зейнеткердің жинақтаушы зейнетақы жүйесіне қатысқан бүкіл кезеңдегі инфляция деңгейі ескеріледі. Егер инвестициялық табысты қоса есептегендегі жалпы сома инфляцияға тең немесе одан жоғары болса, мемлекеттік кепілдік бойынша айырма сомасы төленбейді. Ал қаражат көлемі инфляциядан төмен болса, азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы айырма төлемін есептеп төлеуге міндетті. Бұл сома бір жолғы төлем ретінде республикалық бюджет есебінен зейнеткердің банк шотына 10 жұмыс күні ішінде аударылады. Оны зейнеткерлік жасқа толған азаматтар, бірінші және екінші топтағы мүгедектігі мерзімсіз болып белгіленген жандар, шетелге тұрақты тұруға кеткен азаматтар мен азаматтығы жоқ адамдар және осы төлемді алуға құқығы бар адам қайтыс болған жағдайда оның мұрагерлері ала алады. В 2018 жылдың қазан айында іске қосылған композитті қызметтер аясында зейнетақы төлемдерін алушы базалық зейнетақыны, ортақ зейнетақыны және бірыңғай зейнетақы қорынан төленетін төлемдерді және мемлекет тарапынан төленетін мемлекеттік кепілдік бойынша айырма төлемді алу үшін бірыңғай өтінішпен азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясының халыққа қызмет көрсету орталықтарына жүгіну қажет. Ал айырма төлемді алу үшін жеке өтініш тапсырудың керегі жоқ.
Мысалы ретінде бейлгі жылы апаныз зейнетке шықты делік. Оның шотына аударылған жарналардың сомасы инфляцияны ескере отырып 3 161 714 тенгені құрады. Ал жинақ ақшаның инвестициялық табысты қосы есептегендегі көлемі 3 116 178 тенгеге тең. Бұл жағдайда апаныңызға 45 536 тенге айырма сомасы төленеді. Ал зейнетке шыққан атаңыздың шотына аударылған жарналардың сомасы инфляцияны ескере отырып 5 577 889 тенгеге тең болды делік. Ал жинақ ақшаның инвестициялық табысты қоса есептегендегі көлемі 5 579 864 тенгені құрады. Әрине, бұл жағдайда жиынтық сома жарналардың сомасына қарағанда үлкен. Сондықтан атаңызға айырма сомасы төленбейді. Яғни бір жолғы өтемақы мөлшері әрбір салымшының зейнетақы жүйесіне қатысқан өтіліне және шотындағы жинақтарының көлеміне қарай әртүрлі болады. Әзірге айтарым осы, келесі кездескенше күн жақсы.